Президент кубогына арналған халықаралық турнир бір жылдық үзілістен кейін қайта жаңғырады. 11-25 шілде аралығында Нұрсұлтандағы ұлттық теннис орталығы атаңызға айналған президент кубогы үшін есігін айқара ашпа. Үш турнир, соның ішінде ATP сериясының екі челленджері және ITF санатындағы әйелдер турнирі өткізіледі. Әлемдік рейтингтің үздік 300 ойыншысы қатысады. Барлық матчтардың тікелей эфирі KTF.kz сайтында.